Мен қазақпын халықаралық мега жобасының Атырау облысындағы іріктеу кезеңі басталды. Дәстүрлі ән, жыр, ұлтты өнерді насихаттауға бағытталған байқау бірінші болып Құрманғазы ауданында өтті. Оған 18 бен 40 жас аралығындағы 7 өнерпаз қатысып өзара бақсынады. Оқ бойы оза шапқан үздіктер облыстық іріктеу кезеңіне жолдама алды. Телевизиялық байқауға келгендердің бірі Алмазия Жахина. Домбырамның тегі бірелі алтыннан ғымбат дейтін үміткеріміз жобаға ерекше дайындықпен келген. Бұл күні Құрманғазының 200 жылдығын арнап Құрманғазының машина күйін орындады. Міне, Нұргүл Құрманғазының күйі балғаймақты орындады. Оның алған әсері қандай, өзін көрсете алды ма? Өзінен сұрап көрейік. Нұргүл, көңілгейіңіз қалай? Өзіңіз орындағандай, өзіңіз ойлағандай көңіліңізден шықты ма орындауыңыз? Әрине, көңіл күйім жақсы. Өзімнің ойнағанымнан көңілімнен шықты деп айтам. Өзіңізді көрсете алдыңыз ба? Көрсете алдым деп ойлаймын. Кішкене қобалжулар болды ғой, енді кейін сахнада тұрғасын. Бірақ өз-өзімді ұстап шықтым деп айта аламын. Сәттілік сізге. Рахмет. Үміткерлерге қазылық жасаған қазылар алқасы қатысушыларға оң бағасын берді. Бұның ерекшелігі өзіміздің қазақтың ұлттық салт дәстүрін, ұлттық музыкамызды дәріптеу, соны насихаттау. Сондықтан біздің мына аудандарда жалпы қазақтың кең даласында өзіміздің ұлттық музыкамыз, күй, терме, дәстүрлі әндеріміз әрине баршылық. Соны дәріптеуде біздің байқағанымыз бұл жерде көп екен жастарымыз, соны дәріптеуші, насихаттаушы. Терме аталымы бойынша өнер көрсеткен Нұрболат Исаев қазыларды таң қалдырды. Бүгінде аудан орталығындағы Смағұл Көшекбаев атындағы аудандық мәдениет үйінде қызмет ететін ол, бұл жобаны асыға күттім дейді. Маған бұйырып отыр, бүгін қатысу өткені мен алдыңғы іріктеу кезеңде үлгер алмап едім. Осы бүгін ауданымызда өтіп жатқаннан кейін мен қатысып бүгін өте өзімді жақсы сезініп отырмын қатысқаныма. Біздің қазақтың өнері асқақтай берсін деп тілеймін, және де мына ұлттық арнаның басшыларына мен үлкен алғысымды айтқым келеді. Осылайша қазылар алқасы шығарманы нақышына келтіріп орындаған дарабоздарды анықтады. Облыстық іріктеу кезеңіне Алмазия Жахина, Толыбай Қажгереев, Нұрболат Исаев жолдама алды. Енді олар облыстық іріктеуге қатысады. Динара Жоламан қызы Талғат Қуанышев, жаңалықтар қызметі, Құрманғазы ауданынан.